қазақстан мен ресей ядролық энергетика саласындағы бірқатар келісімдерге қол қойды бұл туралы венада өтіп жатқан магатенің 61-ші сессиясында бергілі болды қазақстан республикасының энергетика министрі қанат бозымбаев бастаған қазақстандық делегация форумға жыл сайын қатысады министр атом энергиясын бейбіт мақсатта қолданудағы серіктестікті дамыту әрі нығайту жөніндегі баяндамасын көпшілік назарына сондай ақ бас конференция аясында, қанат Бозумбаев энергетика министрі рик Берри және украинаның энергетика және көмір өндірісі министрі игорь насаликпен еуропадағы атом энергиясын өндіретін кәсіпорындардың жетекшілерімен де кездесіп атом энергиясын бейбіт мақсатта қолдану жөніндегі сұрақтар талқыланды естеріңізге салайық австрия астанасында 18 42 қыркүйекте басталған атом энергиясын бейбіт мақсатта қолдану жөніндегі жыл сайынғы форум қыркүйектің 22-сіне дейін жалғасады